12 жасқа толған балаларға арналған. Тек мені сүй. Қадірменді қазақ елі назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасы.
Бауыржан Есебаев, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері, ақын сазгер, продюсер, Алматы облысы Жамбыл ауданының құрметті азаматы. 1975 жылдың 22 қаңтарында оңтүстік Қазақстан облысы Төлеби ауданы Қасқасу ауылында дүниеге келген. 1981-1992 жылдар аралығында Қасқасу орта мектебінде білім алады. 1992 жылы Тараз мемлекеттік университетінің тері және мехилеу технологиясы мамандығы бойынша жоғары оқу орнына түсіп, 1997 жылы аталған оқу орнын аяқтап, әскер қатарына шақырылды. 1999 жылы әскери борышын өтеп келген соң ішкі істер органына қызметке тұрады. Ішкі істер саласында қылмысты іздестіру бөлімінде жедел уәкіл болып қызмет ете жүре. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ-Түрік мемлекеттік университетінің заңгерлік факультетін аяқтайды. 2004 жылы Алматы қаласына қоныс аударып, заңгерлік мамандықты Қазақ ұлттық университетінің аспирантурасында жалғастырды. 2007 жылдан бері шығармашылық саласында көптеген әндер жаза бастаған ол Ақ сәулем, Ақ қуым, Сен ойлап, Дариға жүрек, Таңғы елес, Мен сен ақ бұлттан жасап алғанмын, Кім ойлаған, Арман, Ауырмайды жүрек, Сүйгенім бол, Тек мені сүй, Далада қар, Қазақстаным ұлы отаным ай, Жанаға, Менің елбасым, Есімде бәрі есімде, Жарығым-ай, Ұмыттың ба, Алматым және тағда басқа 200-ге жуық хит әндердің авторы, шығармашылық саласында Құлан сазы, Талдықорған әуендері, Жаркент жұлдыздары, Үшқоңыр, Сүйінбай сазы, Күреңбел ансамбльдерінің іргетасын қалауға зор үлесін тигізіп, репертуарларын патриоттық әндермен толықтырды. Осы аталған ансамбльдердің ел алдында, елбасы алдында көрсеткен үлкен деңгейі үшін мәдениет қайраткері, ерен еңбегі үшін медалімен және құрмет орденімен марапатталды. Жаным.
Kıymetli көрермендер, назарларыңызда сөз бен саз бүгүнкү бағдарламанын басты кейіпкерлері мен таныстырыңыздар. Қазақстан Республикасының құрмет орденінің иегері, сазгер, ақын, республикаға танымал белгілі хит әндердің авторы Бауыржан Есебаев ағамыз. Енді Бауыржан аға, бүгін сіздің әндеріңізді насихаттайтын боламыз. Ақындығыңыздан бөлек сазгерлігіңізді ғана өткені бағдарлама осы қазақ сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған және сіздің шәкіртіңіз Ернұр Сейдімбаев. Студияға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді сіздің әндеріңізді айтатын болсақ, енді бір бағдарлама енді жетпей қалуы мүмкін, белгілі. Алғашқы сұрақ, Бауыржан Есебаев деген ақын қай әннен бастап ән шығарып композитор атағын алды? Ең алғашқы ән шығаруға не себеп болды? Бұл қандай ән еді? Ең бірінші әніңізден бастасақ. Алғашқы әнім Досымжан Таңатаров бауырымыздың орындауындағы Ақ сәулем әні болды. Осы екі Ақ қолым және Ақ сәулем дейтін әнмен ән шығаруды бастаған Бауыржан Есебаевтың қазіргі таңда қанша әні бар жобамен? Енді ән деп ән көп қой, енді оның халық жарыққа шыққанын айтайық. Халық ұнатқаны бір 200-дей ән. Соның ішінде бір хит болғаны осы жақында бір жинақ шығарғалы отырмын, сол 100 әнім жақсы халыққа хит болар екен. Жер бетінде жоқ бір гүлді көрдім, гүлді көрдім жаным, кімді көрдім? Сен бір күзсіз маған күнді бердің, сен ұйқысыз маған түнді бердің. Тасыған өзенсің сен Әлия, жүректі езерсің сен Әлия. Сен болмасаң бақыт таба алмайдым, жанымды сезерсің сен Әлия. Тамылжыған таңым сен Әлия, таңға салған әнім сен Әлия. Өмір барда жаным сен Әлия, Әлия. Лия, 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 лия. Лилиядан аумайсың Әлия, жүрегімде лаулайсың Әлия. Сен Әлия, жерді қалай жүрсің сен Әлия. Жүрегіме мәңгі ұялаған, айтылмаған сырсың сен Әлия. Жанарыма нұрсың сен Әлия, ғашықтарға жүрсің сен Әлия. Қызығатын дала қызғалдағы, таңға жайып көрсің сен Әлия. Тамылжыған таңым сен Әлия, таңға салған әнім сен Әлия. Өмір барда жаным сен Әлия, Әлия. Лия, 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 лия. Лилиядан аумайсың Әлия, жүрегімде лаулайсың Әлия, Әлия. Сен Әлия, таңда салған әнім сен Әлия. Өмір барда жаным сен Әлия, Әлия. Лия, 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 лия. Лилиядан аумайсың Әлия, жүрегімде лаулайсың Әлия, Әлия. Бұл маман, кәдімгі музыка маманы, өзі саксофон ойнайды. Біз енді ол кішкене дұрыстап дайындалып келуіміз керек, саксофонда бір шығарма келесі де уәде береміз, саксофонмен бір жақсылап тұрып шығарма ойнап береміз. Енді тек қана Бауыржан ағаның әндерін орындайсыз ба, әлде продюсер ретінде кез келген композитордан рұқсат алып беріп жаза бересіз бе?
қазіргі таңда бауыржан ағаның әндерін орындап жатырмын. Болашақта бауыржанды көріп жатырмыз. Болашақта рұқсат берсе. Болашақта кішкене жұлдыз болғаннан кейін өзі төңірегінде ақын да көбейеді, композитор да көбейеді. Менің әндерімде деп. Иә, Есебай ол кезде керек болмай қалады. Сондықтан бір 2 жылдай ма өзінің әндерімді айтқызуға тырысамын енді. Иә, енді маған да сол кезде байқап қалады. Одан кейін ақырында өзі сазгерлер көбейеді айналасында. Бауыржан аға, алдағы жоспарларыңыз? Біз сіздің концертіңізді Алматыдан болып жатса көрмей қалуымыз мүмкін. Жалпы басқа облыстарға шығып концерт қою деген жоспарларыңыз бар ма? Кітабыңыз шығару, альбомыңызды жаңа айтып отырсыз. Қашан қолымызға тиеді? Жалпы енді мына айтып отырмын ғой. Өз шығарған жұлдыздарым өзім қолым жетпей қалды. Сондықтан бұлардың басын қосып бір концерт беруді өте қиын. Сондықтан енді әлі бір 4 ай болса да концертіміз қойдық осы Алматыға, Алматы аренасына. Алматы қаласында болады. Бірінші өзімнің шығармашылық кешімді берсем деп отырмын. Ал енді ары қарай ол жұлдыздардың барлығын басын қосып, барлығын жаңағы алып жүру өте қиын. Сондықтан жалпы Алматыға келсеңіздерші. Біздің барлығымыз да Ақтауға барғанда Алматыға келесіз. Бүкіл Ақтау халқын өзімнің шығармашылық кешіме шақырамын. Одына келіңіздер, осында қонақ болып, жақсылап концерт тамашалап кетіңіздер. Жанана шаршасам қуат болған жанана таянып ақ бесікті жанымда түндерде шырақ болған жанана өмірдің алтын арай таңана ақ сүтің баға жетпес Балана Сан жылдар сан дауылға мойымай Біздерге тіреу болған жанана Самғаймын саған қарай құстай ана Мен қалай жүр аламын ұшпай ана Жанымның сағынышы басылмайды Өзіңді құшағыма қыспай ана Анашым сенсіз бақыт табамыз ба Өзіңсің ақылшымда данамызда Бөленіп немерелер қызығына Анашым аман жүрші арамызда Бөленіп немерелер қызығына Анашым аман жүрші арамызда Кейде шаттық, кейде мұң Ақ теңіз ағайынға пейілім Мөлдіріп ол қызына қарайсың Таусылмай ақ жүзіңнен мейірім Шын сұрап сәбилік жүрекпенен Әкемдей асқар тау тірекпенен Көзімнің нұры боп жүрсігенде Амандық сендерге тілеп келем
саған қарай құстайама. Мен қалай жүр аламам ұшпайана. Жанымның сағынышы басылмайды. Өзіңді құшағыма қыспайана. Анашым сенсіз бақыт табамыз ба? Өзіңсің ақылшымда данамызда. Бөленіп немерелер қызығына. Анашым аман жүрші арамызда. Бөленіп немерелер қызығына. Анашым аман жүрші арамызда. Композиторлардың арасында, жалпы әнші мен композитордың арасында әнзату деген мәселе бар. Енді бұрынырақта болмаған шығар, бірақ енді қазіргі осы біздің қазақ қоғамында бар. Жалпы сіздің көзқарасыңыз, ән сатылу керек пе? Сатылса қандай дәрежеде сатылу керек? Жалпы қандай әндер сатылу керек? Сатылса неге сатылу керек? Енді осы жөнінде сіздің үлкен аға ретінде пікіріңізді білемін. Жалпы бұл ән сатылу дәрежесіне дейін ол өте үлкен дамып, одан алған адам ақша таба алатындай, одан абырой таба алатындай деңгейге жеткеннен кейін ғана барып сатылса, оның ешқандай абырой одан айып жоқ. Себебі ертең ол әнді айтқаннан кейін сен одан үлкен көп ақша табасың. Мысалы, бір әнмен бағажанып хит болып жатады, жұлдыздар сөйледі. Одан соң бір 10 мың долларға, 7 мың долларға мысалы тойға барады. Егер олар мысалы тойға тегін баратын болған кезде, сен сатып алсаң дұрыс. Яғни сіздің ойыңыз, егер ол кісі 10 мың доллар пайда тапса, 1000 долларын композиторға әкеліп берсе, оның айыбы жоқ. Оның айыбы жоқ. Айыбы жоқ. А енді оны композитор күтіп отыру керек пе сонда? Әлде күтіп отырып, ол жерде тағы ол әншінің сауаттылығына байланысты болады ғой. Жоқ, бұл әнші, бұл әнші әншінің композиторға деген құрметіне байланысты, иә? Сатып алғаннан кейін, сол сатып алған кезде ғана бір береді, ақша бір төлейді. Одан кейін композитор мен әншінің ол ешқандай арасында қаржылық байланыс жоқ. Одан кейін ол өзінің жаңағы мысалы тойға 10 мың долларға баратын болса, оның 10 долларын да ешкім өзі пайдаланады, ешкімге бермейді. Сондықтан бұл тек менің өзім сондай бір ойым бар. Егер оған әншіге ол әнің сенің үлкен абырой алып келетін кезде, ақша алып келетін кезде, яғни сатылған әнші келісімшарт жасаған кезде, егер әніңіз хит дәрежесіне жетіп, үлкен пайда түсіріп жатса ғана осындай көлемде ақша талап етемін деп қол қойып беру ғой сіздің айтып отқаныңыз, иә? Ол емес. Мен айтып отырғаным, жаңағы әнді берген кезде сен соның барлығын болжап үлгеруің керексің. Сөйтіп соның ақшасын алып үлгеруің керексің. Себебі ол ертең ол үлкен жұлдыз дәрежесіне келгеннен кейін оны сен ұстай алмай қаласың. Ол саған сенің әніңмен шықтым деп ол еш уақытта мойындамайды. Сондықтан әнді берген уақытта ақшаны алып үлгеру керексің. Қазіргі әндеріңіздің жарнамалану дәрежесі қалай? Телеарналарда, мынау арналардан тапсырыс түсе ме, тек әншілер ғана алып кете ме сіздің әніңізді? Мен осы 20 жылдай болды осы композитор саласында, ақын саласында жұмыс жасап жүргеніме, мемлекеттің тарапынан да тапсырыстар түсті патриоттық әндерге. Мысалы, өзім 6 мемлекеттік ансамбльдің ашылуына себепкер болдым. Жаңағы құрмет орденді осы сол үшін беріп отырмын. Мысалы, сол уақыттарда мемлекеттің тапсырысы көп болды. Ал енді жеке әншілердің тапсырысы ол енді өте көп. Әрине, оның барлығын қамтамасыз ете алмаймыз. Sabırım
kalmağı sonum muta. Kendim kendim kendim. Тилерде да жандамалануу жагы әндериңиздин. Казыр тилерде багдарламалар, сазгерлерге арналган багдарламалар барбы? Сиз чакырабы? Жалпы, муну сахна алеминде, шоу-бизнесте ахын, сазгер, аранжировщик дегендер, режиссёрлор, редакторлор булардын барлыгы сахнанын сыртында жүрөт болгондуктан, буларга өзү жардамалоо бакыты жазбаган. Сонун жазылмаган менен маңдайларына. Сонтон жагы туура осы жагы режиссерлер менен сценаристтер менен жагы барлы калай сахнага артта жүрөтүн болса, бул сазгерлер солор менен бирге жүрө эле. Жарыялануу жагы өтө аз. Болгандай анақ қарасы, өзіңді пенде бінде бақ.
қазір телеарнада бағдарламалар жөнінде айтып кетсек, енді қазір мынау біздің қазақтың ұғымына сыймайтын әншілер, қазақтың бір сөзді мың рет қайталау, я болмаса басқа елден ұрлап әкелген, плагиаттықпен келген әндерді эфирден көп жарнамалаймыз. Енді сондай бағдарламалар өзіңіз тола ма? Енді оны әртүрлі көзқараспен қарау болады. Егер мысалы бизнес саласымен саласындағы адамдардың, шоу бизнес саласындағы адамдардың көзқарасымен қарау керек. Кейде адам ретінде де қабылдауға болады, көрермендердің, тыңдармандар ретінде. Ал енді бізге ол ең қымбат бағыт, қымбат көзқарас, ол біз патриоттық тұрғыда баға беруіміз керек. Біз себебі ертең ол біздің рухани азығымыз. Қазір физикі азығымыз, мысалы тамақ ішіп жүру керек болатын болса, ал енді оны рухани азық сол телеарналардың көздері болып алып тұр ғой. Сондықтан бұдан адам тәрбие алады, бұдан адам өзін түзейді деп есептейді. Сұрағым сол ғой, тәрбие бермейтін бағдарламалар көбейіп кеткен заман болды қазір. Енді көп қой жаңағы, мысалы анау кюпоп деген жаңағы стильдегі мынау 91 дейді, оны одан кейінгі жаңағы балапандап кеткен жаңағы өте соған ұқсас мынау қыз текелікті жардамалайтын топтар, мына сырға таққандар дейміз жаңағы, осылардың көбейіп кетуінің өзі бұл рухани азықтың өте адамды улайтын түрінде халыққа беріп жатқанымыздың бұл бір сипаты. Сондықтан бұлардың барлығын көркемдік кеңес ұйымдастырып, халыққа не пайдалы соны ғана беруіміз керек біз. Бұл жаңағы сахнадан бұлардың бәрі кету керек. Бұлардың бәрі енді қазір ең оңай нәрсе болып қалды ғой, жаңағы франшиза дейді. Франшиза деген қай бағдарламалар шетелде трендте, қайсы көрермендердің ықыласына ие, солардың көшірмесін алып қазақша байлана салу. Бұл енді әрі оңай, әрі ұтымды жол болып тұр. Сондықтан бұлардың да өтетін кезі болады дейсің ғой. Бұлардың өтетін кезі болады деу өте қиын, себебі бұлар өтпей тұра болады, әбден халықты улайды, ластайды. Рухани адамның жан дүниесін бәрін ластайды. Сондықтан бұлардың барлығына біз бұның алдында да болған дүниелер, мысалы бұның барлығын көркемдік кеңес болу керек, сол көркемдік кеңес жіберіп отыру керек. Себебі ол жаңағы, бұлар өздерінше айтады, бізде бір мәдениеттің үлгісіміз, бізде бір шоу бизнестің көзіміз деп. Бұл бір арақ ішіп отырып, жаңағы арақ ішпе деп айтқан адамның бір уағызы сияқты дүние. Бұл жаңағы адамды улап отырып, біз сендер тәрбиелеп отырмыз деп, ол ақылға қонбайтын, миға сыймайтын дүние. Сондықтан бұндай бағдарламалардың барлығы кету керек. Сіздің әндеріңізге біз 55 минут қана уақыт арнаймыз. Осы сіздің республикаға танымал жұлдыздар көп орындайды ғой, құдайға шүкір. Енді кез келген әніңізді, кез келген әніңізді айтсақ, түріңіз танымаса да әніңізді біліп атады. Кез келген отырыстарда мынау енді жаңағы біздің кезімізде Әбілақат Естібаевтың, Мың жасар Маңғытбаевтың, я болмаса Шәмшінің әндері хит етті деп бір үлкен кісілер айтып отырады ғой. Сол біздің де бозбала кезімізде 94-тен 2005-2006-ға дейінгі аралықта сіздің әндеріңізбен қызға бардық, сіздің әндеріңізбен үйдегі келініңізге үйлендік деген сияқты. Рахмет. Сондықтан енді осы танымал тұлғамен сұхбат жасау мүмкіндігін бергеніңіз үшін үлкен рахмет айтамыз алдын ала. Алдағы уақытта да керемет әндеріңіз шыға берсін, қазақтың жүрегіне жете берсін деген рахмет айта отырып бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Шәкірттеріңіз өздеріңіздің оза берсін. Әмин. Сазгерге одан артық бақыт не керек енді? Шақырыңыздар, Ақтауға шақырыңыздар, бізде барып концерт қояйық. Алғашқы концерттеріміз тегін болады. Келемей адамның бәрі көзімен көрмей сенемей 12 мүшең қайсысын сатып алып ең Алланың берген аманат емей немене аманат емей немене Жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан, ей пенде. Үйге де келген, қонаққа бір күн қайту бар.
Bizlerdi kalap, bizlerdi konak ettirgen. Allah'a şükür, Allah'a madak aytıñdar. Allah'a şükür aytıñdar. Süyedi Allah'ım, bärinde Allah süyedi. Sen de süy onu, şumaktan orun tiyede. Ayçı sen bavurem, kaytardın kanday sıylık ben. Su ava tavlar, Allah'ın birgen sıyede. Allah'ın birgen sıyede. Hey, jaralganın akvan, jaralganın akvan ipende. Üygede kilgen, konakka bir gün kaytu bar. Bizlerde kalap, bizlerde konak ettirgen. Allah'a şükür, Allah'a madak aytıñdar. Allah'a şükür aytıñdar. Sabınday gamşay, ötedi ömür bayqañdar. Waqıt ber Allah'ay, jumaqtan bizge jaytıñdar. Mun ömür kıyan, abayla bavurum aynalan. Adamdar menen, jındardan bolgan şaytandar. Abayla bavurum bayhandar. Hey, jaralganın akuan, jaralganın akuan ipende. Konakka bir gün kaytu bar. Bizlerdi kalap, bizlerdi konak ettirgen. Allah'a madak, Allah'a şükür aytıñdar. Allah'a şükür aytıñdar. Allah'a madak, Allah'a şükür aytıñdar. Şimdi osunday terbiyelik meni var, jaksı bağdarlamalar köbeyt degen ümitpen, sizlerdin änderiñiz köbirek nasihattalat degen armanmen bugünkü bağdarlamamızı ayıktayık. Studiyamızga kelgeniñizge ülkön rahmet. Şakirtleriñiz özüñizden uza bersin. Hürmetli telekörmendir, bugünkü Sözben Saz bağdarlamasının kezekti sanı Respublikaga belgili kompozitor, ağın Bauırjan Isibayevtin änderi nasihattauga arnaldı. Kelesi kezkenche, elimiz aman, jurtumuz tınış bolsun.